Астанада Қазақстан мен Германия елдерінің 11-ші үкіметаралық комиссиясының отырысы өтті. Онда Қазақстанда тұратын немістердің мәселелері қаралды. Сондай-ақ жиналыста Қазақстан Германияны Еуропадағы саяси және экономикалық әріптесі деп санайтындығы, барлық салада және барлық деңгейде ынтымақтастық байланысты дамытуға ынталы екендігін жеткізді. Айта кетерлігі, отырыста тараптар мәдени, әлеуметтік, білім салаларындағы жүзеге асырылған шараларға тиісті бағасын беріп, алдағы жылға жоспар бекітті. Кездесу қорытындысында тараптар ынтымақтастық көкжиегін кеңейте беретіндіктеріне сенім білдірді. Қазақстанның облыстарында неміс этномәдени бірлестіктері жұмыс істеуде. Олар үнемі түрлі фестиваль, байқаулар, неміс тілі апталығын өткізіп тұрады. 2013 жылы республикалық неміс драма театрын қаржыландыруға республикалық қазынадан 117 миллион 468 мың теңге бөлінген болатын.